Қараңдар, қандай бизнес идея. Әрқайсысы мына 40 доллар, 30 доллар, 50 доллар, 60 доллар кете береді. Іштерінде осындай шарикте ойыншықтар болады. Сыртында көрсетіп тұр бәрін, қандай ойыншық немесе қандай мүсін, немесе қандай заттар, мысалы. Сосын соны төлейді да, мынаны бұрайды и мына жақтан алады, ашады. Мәссаған! И келіп кетіп жатқан адамдар көп. Қараңдар, қаншама. Біз ана жвачкалар аламыз, бір ойыншықтар аламыз, өйстіп бұрап ше. Бір автомат тұрады ғой магазинге кіре берісте, примерно сондай, бірақ бұл специально сондай магазин да, көрдің бе? Барлығы сондай, мынандай, мынандай. Мынаны қара, вообще неше түрлі заттар ғой, короче, әртүрлі заттар. Көбелек. Бір жағынан ойын, бір жағынан өзіне сатып алып жатыр товар. Және бұл жерде жаңағы охранадан басқа ешкім жоқ. Мысалы, шыға берсін де бір адам тұрады көмектесіп. Сол сатып алады, ойыншықты алғаннан кейін мына жаққа таси салады немесе с собой алып кете береді. Қараңдар, қандай күшті. Аты осындай екен.